Әлеуметтік желіде сотталған экс-шенеунік Қуандық Бишімбаевтың абақтыдан қашып кеткен туралы ақпарат тарады. Ішкі істер министрлігі қылмыстық атқару жүйесі комитет желідегі жазбаға ресми жауап берді. Әлеуметтік желілерде сотталған Қуандық Бишімбаевтың қашқаны туралы жалған ақпарат таратылып жатыр. Бұл шындыққа жанаспайды. Сотталған азамат қауіпсіздігі ең жоғары мекемеде жазасын өтеп жатыр, деп хабарлайды комитеттен. Қуандық Бишімбаевтың шыныменде жазасын өтеп жатқаны туралы фотосуреті немесе бейне материалдар неге жарияланбайды деген тілшілердің сұрағына Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің бұрынғы орынбасары және жақында сенатор болған Марат Қожаев жауап берді. Оның айтуынша, Бишімбаевтың қай жерде қамауда отырғаны құпия емес. Ол кісі барынша жоғары қауіпсіздік талабы қарастырылған Степногордағы колонияда өз жазасын өтеп жатыр. Егер сотты болған адам өзін көпшілікке көрсеткісі келмесе, оны ешкім мәжбүрлей алмайды. Ол жер зоопарк емес, Бишімбаев отыр екен деп экскурсия жасай алмайды, деп атап өтті сенатор. Еске салайық, Елорда соты бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаевты әйелін азаптап өлтіргені үшін кінәлі деп тапты. Ол 24 жылға бас бостандығынан айырылды. Осы аптада сондай-ақ Бишімбаевтың бұрынғы әйелі Назым Қаһарман Қуандық Бишімбаевты ата-ана құқығынан айыру жөнінде сотқа жүгінген. Оның айтуынша, балалары психологиялық қысымға тап болған. Алайда сот оның өтінішін қанағаттандырмады. Қуандық Бишімбаев ата-ана құқығынан айырылмайтын болды. Бірақ ол балаларының тегін өзгертуге келісім берді.